әділетті Қазақстан және заң мен тәртіп қағидат негізінде адамдардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау үшін, яғни біз преамбулада нақты көрсетіп, сол референдум арқылы осы жаңа конституциямызды қабылдаған болатынбыз. Осы жаңа конституцияда, яғни адвокаттың қызметі негізгі 86-шы бапта нақты жазылған. Енді 95 жылғы конституцияға келетін болсақ, ол жерде 95 жылғы конституцияда 16-шы баптың 3-ші бөлігінде тек қана жазылған. Ол жерде 3-ші бөлігінде, яғни қорғануға ғана, адвокаттың қорғануға ғана құқығы бар деп қана жазылған. Ал жаңа осы 86-шы бапқа сәйкес бұл адвокаттардың қазіргі таңдағы, яғни адвокатура институты деп ала аламыз. Себебі неге? Себебі бізде осы жаңа конституцияда мына қағидалар енген болатын. Ол 18-ші бап, 19, 20, 21-ші бапта негізгі қағидалар, принциптер көрсетілген. Сол қағидаларды басшылыққа алатын болса, яғни мысалы заңдылық қағидасын алып қарасақ, сол заңдылық қағидасында әркім кейін мемлекеттік қызметте жұмыс жасағаннан кейін сен заң қағидасын ұстануың керексің деген сияқты. Немесе кінәсіздік презумпциясын алып қарасақ, яғни ешкімді де біз кінәлі деп таппаймыз, тек соттың шешіммен, үкіммен кінәлі деп танимыз. Оған дейін ешкім кінәлі емес. Бұның өзі, яғни қағиданың өзі әрбір адамға, яғни ол мемлекеттік қызметкер болсын, ол жәбірленуші болсын, ол айыпталушы болсын, ол сотталушы болсын, ол яғни әр адамға ол яғни принцип ретінде, заң ретінде қарау керек. Осы принциптердің барлығын біз конституцияға енгізгенбіз. Ол жаңа конституцияда бар. Мысалы, ол жұбайына қарсы айғақ беруден бас тарту мәселесі, немесе мына дін қызметкеріне келіп өзінің ішкі сырын ақтарғандығы үшін ол дін қызметкері мысалы оны жарияламау туралы деген сияқты принциптердің бәрін жаңа конституцияға енгізіп қойдық. Ол менің ойымша дұрыс. Себебі ол қылмыстық процестік кодексте болды, ол азаматтық процесте болды, ол барлық құқық саласында болды ол қағидаттар. Бірақ біздің қазіргі мына адам құқықтарын қорғау жөнінде, яғни конституция енгізілу басты мәселе, ол қағидалар дұрыс деп есептеймін. Сол қағидаларды басшылыққа ала отырып, адвокаттар өздерінің қызметтерін жүзеге асыру керек. Енді тағы да бір мәселе, бізде адвокатурада мына яғни күдікті болсын, айыпталушы болсын, сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары кезінде тергеуші айыптау актісін жасайды. Яғни айыптау актісін прокурорға ұсынған кезде бір жағынан қорғаушы адвокат қазіргі таңда яғни қорғану актісін жасайды. Яғни қорғану актісі мен айыптау актісі қазіргі таңда бірдей болып тұр. Яғни дәрежелері қорғану актісі мен айыптау актісі бір болғаннан кейін ол өте адамдардың құқықтары мен бостандықтарын қорғауда үлкен жетістік адвокаттық қызметте деп айта аламын. Себебі ол сот процесіне екеуі бірдей келеді. Сонда судья екі актінің де бірден қарап, яғни дәлелдемелерінің қайсысы жеткілікті, дәлелдемелерінің толықтығын зерделеп, үкім шығарарда көмектесетін бірде бір құрал осы яғни акті болып саналады. Тағы да бір жаңалық, бұл біздегі қылмыстық процестегі 210-шы баптың 1-ші бөлігіндегі сұрау салу, яғни адвокаттың сұрау салу. Ол бұрын болмаған, яғни қазіргі таңда кез келген адвокат, яғни іске мүдделі адамға қатысты сұрау сала алады. Яғни одан жауап ала алады деген сөз, тергеуші сияқты. Сонда бізде адвокаттардың осы қызметінің өсуі, жоғарылауы, яғни тепе-теңдік сақтау, сонымен қатар сот процесіндегі бәсекелестікті орнату қазіргі таңда осы жаңа заңдармен, нормалармен реттеліп жатыр, және болашақта сот процестері өте бәсекелестік түрде өтеді деген ойдамын. Себебі осы сұрау салу және бағана қорғану актісін қосып отырмыз, сонымен қатар конституцияға жаңа институт ретінде адвокаттық
яғни толық бір бапты ұсынып отыр, кіріп отыр. Оның барлығы адвокаттардың қызметінің ілгерілеуі, жоғарылауы және кәсіби түрде адвокаттардың осы жұмысты жүргізуіне сенім мол деп айта аламыз мемлекет тарапынан. Сол себептен менің ойымша, яғни осы жаңа конституцияны қабылдауда біз саяси құқықтық жүйені, одан кейін құқықтық мемлекет құрудағы басты талаптарды орындап жатыр деп сенім айта аламын. Енді мен бүкіл қазақстандықтарды осы алдағы келе жатқан сайлау науқанына шақырамын, әсіресе жастарды шақырамын. Себебі жастар бізде саяси неге үгіт насихат жұмыстарына қатысып, одан кейін сол сайлауға барса, себебі ол мемлекеттің іргетасы, мемлекеттің дамуына қосатын үлестері жастардың қолында. Сол себептерді жастарды осы саяси науқанға шақырамын.